Ағымдағы жылы 578 мың теріскерлік емханаға тіркелген. Олар алғашқы медициналық санитарлық көмек алуға құқылы. Енді мұндай кезекті науқан қыркүйектің 15 күні басталды. Биыл емдеу мекемелерінің де саны артыпты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ел бойынша емдеу мекемелеріне тіркеу 42-тің 15-і басталды. Бұл науқанға тек арнайы базада тіркелген денсаулық сақтау ұйымдары қатысылады. Осы ретте әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының облыстық филиалы мен 42-тің 7-сі мен 10-шы аралығында емдеу мекемелерін таңдау үрдісі өтті. Оның қорытындысы бойынша арнайы базаға 56 медициналық ұйым енді, оның 33-і мемлекеттік болса, 23-і жекеменшік болып табылады. Өткен жылмен салыстырсақ 17%-ға өсім бар. Алғашқа медициналық санитарлық көмек алу үшін емханаларға тіркелу үшін талап мынандай. Емдеу мекемесінің орналасқан жері тұрғылықты мекенжайға жақын орналасу керек. Тағы азамат учаскелік дәрігерді өзі таңдау құқығына ие. Қазір таңда нөмір 3-ші қалалық емханаға 66 мыңға жуық адам тіркеліп үлгеріпті. 42-тің 15-нен бастап біздің емханаға 197 адам тіркелді. Оның 165-і өз қалауымен, 32-сі тұрғылықты мекенжайын ауыстыруына байланысты. Айта кету қажет, адамдар емхананы ауыстырған кезде бұрынғы емдеу мекемесіне барып тіркеуден шығудың қажеті жоқ. Ол автоматты түрде басқа емханаға тіркелгенде жасалынады. Бастысы жеке куәлікпен келсеңіз болады. Айта кету қажет, емханаларға тіркеу қарашаның 15-іне дейін жүреді. Бұл науқаннан кейін тұрғындар келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап алғашқы медициналық санитарлық көмекті өздері таңдаған емдеу мекемелерінен ала алады. Риат Шони, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.